Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Гаухар. Бүгін үй жағдайында жұмсақ осындай бисквит тәріздес болып шығатын ванильді маффиндерді жасаймыз. Рецепт ұнап жатса, қыздар соңына дейін қарап, лайк басып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаймыз. Алдымен жұмыртқаның сары уызынан ақ уызын бөліп аламыз, және де сары уызын венчиктің көмегімен осылай шайқап аламыз. Одан кейін кез келген ең бастысы иісі жоқ сұйық майымыздан қосып, осылай араластыратын боламыз. Кез келген пайыздағы сүтті қосамыз. Сүтті бірден тоңазытқыштан алып қоса берсеңіздер болады, өйткені температурасы маңызды емес. Ұннан қосамыз. Ұнның барлығы қыздар қанша грамм салу керек, описание бөлімінде, яғни видеоның астында барлық граммдары нақты жазулы тұр, соған өтіп қарасаңыздар болады. Қопсытқыштан, яғни разрыхлительдан мен осындай ванилин қосылған түрінен пайдаланамын. Сіздерге де осы қопсытқышты пайдалануға кеңес беремін. Өте дәмді, сіздің ванилиндеріңізге ерекше хош иісті беретін болады. Енді миксердің қажеті жоқ, кәдімгідей қарапайым венчиктің көмегімен түйіршіктері кеткенше араластырамыз. Бізде осындай әдемі қоймалжың масса пайда болады. Енді манағы жұмыртқаның ақ уызына белгілі мөлшерде қантымызды қосып, әдемі меренгамызды жасаймыз. Осылай жан-жағына қозғалтқан кезде меренгамыз ақып кетпеу керек, яғни қатты болуы тұрып керек. Одан кейін массамызға бір ас қасықтан қоса отырып, венчиктің көмегімен астынан үстіне қарай осылай араластырамыз. Яғни біздің меренгамыз басылып қалмауы керек. Осы кезден бастап пешімізді жаймендеп қыздырып бастаймыз. Бір ас қасықтан 12 бізде кекс пайда болады. Егерде кекстарыңыз көп мөлшерде болғанын қаласаңыз, онда ингредиенттерін 2 есеге көбейтсеңіз, сізде 24 штук кекс пайда болады. Енді осы дайын болған кекстарымызды 180 градуста 20-25 минут пісіреміз. Мінеке достар, кекстарымыз дайын болды. Бірден пештен алмаймыз, шамамен 10 минутта пеште тұруы қажет. Сол кезде осылай басылып қалмайтын болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, көңілдеріңізден шығатынына сенімдімін. Рецепт ұнап жатса, лайк басуды ұмытпаймыз. Сіздермен бірге болған Гаухар, ас болсын.